Қорғаныс министрі Арыстан лицейінің тәрбиеленушілерімен кездесіп, оларды қарулы күштер қатарына қосылуға шақырды. Руслан Жақсылықов лицейдің оқу материалдық базасымен танысып, жүзу жарысын бағалап, жеңімпаздарды марапаттады. Қорғаныс министрі казарманы оқу кабинеттерін аралап, лицейліктердің сұрақтарына жауап берді. Әсіресе қарулы күштердің қызмет ерекшеліктеріне тоқталды. Генерал-полковник отанға қызмет ету құрметті де қасиетті парыз екенін атап өтті. Я рекомендую, ребята. Мен жүрек қалауымен әскери училищеге бардым. Өз міндетімді адал орындауым, және қиындықтарға мойымауым мені осы жетістерге жеткізді. Мен сіздерге әрдайым табанды болып, мақсаттарыңызды айқындап, спортпен шолдануға кеңес беремін. Сонда міндетті түрде жетістікке жетесіздер.